Әдеттегідей берілген есепте бәрі дұрыс, бірақ іс жүзінде түкке дайын болмай шықты. Сейсмикалық дайындық сын көтермейді. Оңтүстік Астанаға жұмыс сапарымен келген президент Қасым-Жомарт Тоқаев бас прокуратура мен антикорға жер сілкінісін ерте хабарлау жүйесіне бөлінген қыруар қаражаттың қайда жұмсалғанын анықтауды тапсырды. Сондай-ақ мемлекет басшысы зілзалаға құзырлы органдар әсіресе Алматының азаматтық қорғаныс жүйесі мүлдем дайын болмағанын мәлімдеді. Төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпханов та сын естіді. Тілшіміз Нұртілеу Жылқышыбай толығырақ айтып берсін. Бес балдық жер сілкінісін өткеріп, бір есеңгіреп қалған Алматы қаласына президенттің келгені кеше. Араға бір күнді салып, бүгін мемлекет басшысы сейсмикалық қауіпсіздікке қатысты кеңес өткізді. Жиын бойы шенеуніктер мен жерлер құдды бір өз күнәлерін мойындап тұрғандай бастарын төмен түсірумен болды. Ашығын айту керек. Алматыда болған төтенше жағдай кезінде тиісті органдар шұғыл әрекет етуге толық дайын болған жоқ. Ал қала тұрғындары не істерін білмей абдырап қалды. Дегенмен бұл жиынның басты мақсаты сын айту емес, нақты шешімдер қабылдау. Мысалы, жұрттың көпшілігінде төтенше жағдайға қажетті чемодан да жоқ болып шықты. Тиісті оқу үйрету шаралары мектептен тіпті балабақшадан басталу керек. Алайда қазір ел жұртты осындай апаттарға дайындау жүйесі көңілді көншітпейді. Сондықтан ендігәрі оқу орындарынан бастап мемлекеттік мекемелерде де тұрақты түрде жаттығу өткізіп тұру керек дейді президент. Ал апат кезінде дабылдың қосылмағаны құба-құп болды деп отыр. Әйтпегенде дүрбелеңге ұласып бітіреді. Бірақ зілзала кезінде қарапайым халық түсіне бермейтін хабарламаларды емес, тұрғындарды әрі қарай қалай әрекет ету жөніндегі ақпараттармен қамтамасыз ету керек екенін жеткізді. 2021 жылы 7 министрліктің бірлескен бұйрығымен Қазақстан Республикасының 2021-2023 жылдарға арналған сейсмикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жұмыстарының тиімділігін арттыру жөніндегі шаралар кешені бекітілді. Басқа да міндеттерді қоса алғанда, бұл құжатта Алматы қаласы үшін жойқын жер сілкіністері туралы автоматтандырылған ерте хабарлау жүйесін енгізу көзделген еді. Әдеттегідей берілген есепте бәрі дұрыс. Осы мақсаттарға бөлінген қомақты қаражат игерілген, нысандарды қабылдап алу актісіне қол қойылған. Бас прокуратураға сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен бірлесіп осы мәселемен айналысуды және бір айдың ішінде қаражаттың қайда жұмсалғанын, дабыл жүйесінің неге жұмыс істемегенін анықтауды тапсырамын. Соған қарағанда бүкіл елімізде өткізілген 27 мың сейсмикалық жаттығу мен 2,5 мың семинардың да түк пайдасы болмады. Жазда ғана ведомствоны басқаруға қойылған Сырым Шәріпхановтың жұмысына көңілі толмаған Қасым-Жомарт Тоқаев оны бір сілкіп алды. Артылған жүк ауыр болса, оқытушылыққа ауыстырамыз деді. Теориялық біліміңіз бар, бірақ шын айтқанда нақты іс-шараларға келгенде жұмысыңыз әзірше мол емес деп айтуға болады қазір. Если считаете свою работу неподъемной, дайте знать нам. Здесь ничего зазорного нет. Вернем на научно-преподавательскую работу вас. Сырым Шәріпхановпен қоса президент Алматының азаматтық қорғаныс жүйесі мен құзырлы органдардың да табиғи апатқа дайын болмағанын жеткізді. Екі күн бұрын болған зілзала шенеуніктер мен шенділерге ғана емес, сол түні үрейге бой алдырған қарапайым халыққа да сабақ болғаны мәлім. Қасым-Жомарт Тоқаев дүрбелеңге салынып, түрлі қауесет пен жалған ақпаратты қасақана тарататын арандатушылар мен жауапсыз адамдардың жетегіне еріп кетпеуін ескертті. Нұртілеу Жылқышыбай, Мирлан Әзімбай, КТК, Алматы.